Ey, иә. Алло. Давай, давай. Өйстіп құтылмасаң, өтірік приколдарына күлмесең, бұлар дейтін қоймайды анша мынша нәрсеге ше, ё-моё, кет, кетсінші бәрі. Уф. Е, ауыл наконец-то тыныш ба, е? Тыныш, е, барлығын бәрін реттеп қойдық. YouTube хаус аман. Е, шүкір Алла, е, бәрі бәрі дұрысталды. О, 4 күн болды, 4 күн ютубқа да видео салмадым, 4 күн ешкімді қорғаған да жоқпын, ештеңеге қатысқан да жоқпын, бірақ шүкір, е, ауыл аман. Е, ё-моё, е, жительдер, е, жительдер, е, қалайсыңдар, жительдер? О, Ринат, привет, қалайсың? Е, привет несі, ассалаумағалейкум деп сәл амандассайшы. А, ассалаумағалейкум, Ринат ака, қалайсың? Е, Ринат акасы, не, мен саған өзбекпін ба, не? Әзілдеп отырып қой, не болды? Ей, әзіліңді бір жерге. Е, жарайды, ойнап айтамын, житель. Е, сол біз мен таңғы ризық дейді ғой, таңғы ризық сол ерте тұрған адам байиды дейді ғой. Сол бір біз бүгін бір байып көрейікші. Ерте тұрып, өмірімде бірінші рет ерте тұрдым. Че там, бүгін грядканың кімнің кезегі, жительдер? Сенің. Е, в смысле менің? Е, ё-моё, фук, е, ё-моё, грядка қалай менің кезегім? Немене, бәле, маған выживанияға өтіп, мотыганы беріп жібердің ба, житель? Не қылдың сен? Я, профессионалмыз ғой уже біреуге сені тапсыруға. Е, біреуге сеніп тапсырғанда бәле дейсіңдер. Е, жарайды, жарайды, онда мен дейтін. Е, мынау сендердің грядкаларың қалай қалай еккен? Кім еккен мына алдына грядканы? Ё-моё, дұрыстап екпейсіңдер ма, немене, бәле, мынаның бәрі? Ё-моё, жарайды, енді біздер дейтін нормально, нормально егіп тастайық. Е, житель, кет, кеттім, житель. Е, ё-моё, мына жақта грядка тазалап отыр, көріп тұрсың ғой, кетсейші, ё-моё, жынды. Е, бля, ұят жоқ қазіргі жительдерде ше. Кет, құры. Е, е, баспа, е, грядкада. Е, ертең сол сәбізді өзіміз жейміз ғой, осы ауылды сәбізбен асырап отқан жоқпыз ба? Е, қуасыңдар ма? Е, кет деймін саған да, жынды, кет, құры, ё-моё. Так, мынаны алып тастайық. Ютубқа видео түсірмегелі 4 күн болыпты. Сонда мен бүгін видео түсірейін онда, иә. Так, амандасып кетейін онда. Так, камера қосылып тұр ма? Камера қосылып тұр. Хей, бәріңе сәлем, достар, сендермен бірге бұл мен, Ринат. Хей, йоу, хей, киу деп қоясыз ғой. Короче, қалайсыңдар, достар? Иә, 4 күн болды менің ютубқа видео шықпай кеткелі. Қорқып қалдыңдар ма, достар? Иә, бәрі де тағы бір жылға жоқ болып кетті, жарты жылға жоқ болып кетті, бір ай видео салмайды. Жоқ, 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 достар, біздікі сол патология, 4-5 күн болайын деп тұр ғой. Енді алдағы уақытта видео шықпайтын уақыттар болса егер, иә, бұйырса. Е, мына қараңдаршы, достар, мен мынау грядканы қараңдар, менде вообще мына жақта 43 сәбіз жиналды. Ал біз еш, а, жоқ, мына жақта қалып кетті ғой. Ершат, Айшуақ, Дейлин үшеуміз грядканы, білесіңдер ғой, біздер грядка еккен кезде, біздер грядканы тазалап шыққан кезде, сәбіздерді алған кезде екі стак сәбіз шығатын. Ал мына жерде, достар, 49 ақ сәбіз шығып тұр. Достар, енді кім бұны, жительдер немқұрайлы қарай ма, бір бәле. Біздерде ауылда әлі продукты жоқ пока что, ана магазин нан алып келіп, жеміс жидекпен күн көріп жатырық. Қараңдар, достар, азып тозып кеттім, ё-моё. Е, жарайды, а, достар, иә, не ғой, жаңағы біздің ауылдағы негізі әлі біткен жоқ, паразиттер әлі біткен жоқ, достар. Бұл қазір просто таң азанмен видео қосып тұрмын да, достар. Негізі бір екеуі бар, иә. Түнде жительдердің барлығын мен ана Дейлиннің офисына тығып тастаймын, шықпаңдар деп. Короче, баспаналар сол болып тұр. А так, достар, түнде олар бір екеулеп қайтадан шығатынды шығарып, достар. Мен, достар, бүгінгі видеода солардың базасын тауып, түпті күйлі жоқ қылсам ба деп отырмын, достар. Иә, Айшуақ, Дейлин, Ермұхан, Селди барлығы келгенше, достар, мен жалғыз өзім соны тындырып тастағым келіп отыр. Достар, сендер маған көмектесесіздер ма? Если что, лайк басып, арнаға тіркеліп, маған, достар, шабыт беріп отырсаңыздар болады, иә. Телевизормен көріп отқандар тоже уважаю, иә. Достар, құрсын, онда мен ютуб қосылады, тірліктерімді істей берейін. Мә, Ершаттың машинасын не істеп қою керек? Жөндеп қою керек еще. Ершаттың машинасын жөндеймін, иә, Ершаттың машинасын жөндеу керек. Кеттім. Ал мен комнатама қарай кетейін. Мен компьютердің алдында түсірген видеоларды монтаждап салу керек. Скоро мен влогер болайын деп отырмын, достар, лайв каналда влогер болайын деп отырмын, бұйырса. Сол, в общем, онда кешті күтейік, достар. Негізі не, по сути, не, мен кешті күтуім керек обязательно, бірақ олардың шығатын уақыты кеш болғаннан кейін, достар, біздер өмір кешке қарай шығамыз. Олардың Обедте шығу екі талай болып тұр, достар. Иә, енді біздерде бүгін админнан, достар, телефон, как раз телефоны бар админнан мен бүгін спектатор режимін сұрайтын боламын, достар. Сол спектатор режимімен біздер жердің астына кіріп или аспанға барып, в общем, іздейтін боламыз. Ал пока что мен өзімнің тірліктермен айналыса тұрайын. Видеомды монтаждап болдым, бізде де кеш батып бара жатыр екен. Еба, мынандай закатты көрмегелі қай заман, е? Мә, далаға шығайыншы, тез тез далаға шығайық, далаға шығайық. Ана закатты бізге көру керек болып тұр, ё-моё. Айтпақшы, достар, тағы да сәлем. Мен видеом қосылды ма? Иә, видеом қосылыпты. Қараңдар, достар, мынандай закатты қараңдар. Ё-моё, мен мына жақтан шыға алмай тұрмын, аш мына жақтан шыға алмай тұрмын. Нәк, опа, гараждың үстіне бүйтіп шығып алайық, талдың үстіне бүйтіп секіріп шығып аламыз, достар. Мынаны қараңдар, біздерде, достар, закат болып жатыр мына жерде. Біздерде мынандай ауылға вид болмағалы қай заман, е? Сәл бүйтсең, аяқта закат, в общем, жоқ болып кетеді екен, иә. Жарайды, мен, в общем, бүгін жительдерге айтайын барып, уже кеш болып бара жатыр екен біздерде. Так, мына жақтарда біздерде ешкім жоқ па? Мен, достар, негізі қараңғыдан қорқамын, денем тітіркеніп, қорқа қорқа беретін адаммын негізі ше. Вот, жительдерің уже қашып кеткен ба? Ауылда бір житель алмады дейсің ғой. Базар жоқ, базар жоқ, ауылда бір житель жоқ дейсің ғой. Ё-моё, бәрін біледі уже олар, бәрін біледі, бәрін үйреніп қойған, уже біледі. Өмір керек оларға да, достар. Жарайды. Ха, есікті, так, есікті фк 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 құлыптап қоямыз. Құлыптап қойдық, болды. Енді біздер туалетке қазір бір тышып алып, қолға оружиені алып, достар, админге звондап, спектатор режимін сұрайтын боламыз. Спектатор деген қазір не екенін түсінбесеңіздер, достар, қазір көретін боласыздар. Иә, уайымдамаңыз, уайымдамаңыз, барлығы жақсы болады. Біз сол ауылдағы паразиттердің көзін құрту үшін пайдаланамын, әйтпесе маған ондай нәрсе керек емес, білесіз ғой. Болды, болды, иә, давайте, давай, давай, давай. Айуан, осыны, осыны ақ бір артына кіре беріп надоел болды ше. Осы о кім жақсы? Осы жақсы. Мақұл, енді жақсы болып жүре берсінші, өзіне жақсы болса. Көрді, адамды жалындырып, ё-моё, әрең сұрадық қой. Так, камера қосылды. Тағы да сәлем, достар. Иә, біздер бүгін камера қосылды қайтадан. Біздерде, достар, админ наконец-то бағанадан бері жалынып жүріп спектаторды сұрадым, достар. Так, біздерде game mode енді үшке өте берсек, вот, болады, достар. Міне, ваш игровой режим изменен на режим наблюдателя, достар. Иә, ал біздер жердің астына, қараңдар, достар, біздер жердің астына өйстіп қарай алатын боламыз. Че, текстураларды, анау мынау, опана, заттай мынау, иә, заттай. Достар, айтпақшы, достар, мен текстура режим наблюдатель, яғни спектаторда жүрсем, достар, маған ешқандай паразиттер көрінбейді менің көзіме. Сондықтан, достар, бір қарап шықсақ болады, иә. Так, мына сырт, е, алмаз, ё-моё, бүкіл шахтаны тонаған ба мыналар? Алмаздың барлығын қаяқтан алып алған? Че, лава, анау мынау, базар жоқ, достар. Мына қараңдар, бүкіл алмаздан бір бәле. Оппо, тоқта, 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 тоқта. Мынау точно біздерде паразиттердің заты ма? Мына қарасаңдаршы, достар, мынаны қалай соққан мыналар, е, мынанша алмазбен? Ебать, ё-моё, мына қарасаңдаршы сендер. Ал таза, таза алтын ба? Таза алтын не шықты, достар? Мына қараңдар, таза алтын ғой бұл. Ойбай, ойбай, е, бисмилля, немене бәле мынау? Немене бәле мынау, е? Сүйектер, адамдар ма мыналар? Еба, достар, мынаны қараңдар, порталды. Бұлар сонда аттан ана әлемнен келетін болып тұр ғой, иә. Достар, мыналардың порталының бытшын шығару керек біздерге. Ё-моё, достар, бұл кеттік, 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 кетіп қалайық. Ё-моё, кетіп қалайық ешкім көрмей тұрғанда спектакльді. Так, бұның, достар, енді примерно біліп алайық біздер дейтін қалай баратынын. Так, былай қарай, аха, в общем, Дейлинің офисінің астында, достар, Дейлинің офисінің астында екен, достар. Все, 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 все. Админге звондайын енді, админге звондайын. Алло, братан, менен спектакльді ала берсеңіз болады, дымға да керек емес, давайте. Өйстіп айтпасаң, ё-моё, ертең айтып шығады: «Ей, сен, мен саған алдында спектакль беріп ғой, оу, не е?» деп басынып, адамды солай жынды қылып шығады. Так, енді жительдер, о, сыртта бір житель. Е, анау паразит житель емес па? Қорқатын болдық қой, достар, кеш батсақ, қорқатын болдық. Е, житель, қалайсың? Ау, е, жительдер, о, қос ғашықтар, екеуің де еркексіңдер ғой, ау, шықсай бері қарай. Е, житель, короче, қалған жительдер қаяқта? Ау, тығылып жатыр, кеш болса тығылады ғой барлығы. Че там? Е, короче, житель, мен ше, в общем, ана паразит монстрлардың тұратын жерлерін таптым, өу. Ема, қош, қаяқта екен? Біз де барайық та. Е, жүр, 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 ал, жүр, жүр, жердің астында, шахтада, дәу ангардың астында кәдімгідей. А, онда өзің бара бер. Сендер өмір солсыңдар, маған көмектеспейсіңдер, жарайды. Басқа жительдер бір екеуі сыртта жүр екен, қалғандары, достар, біздерде үйдің ішінде отқан сияқты. Ой, ой, мен қазір оружияларымды жинап соғысқа аттанатын уақытты күтетін боламын, достар. Иә, сіздер лайктарыңызды басып, ана жазуды ұмытпаңыздар. Ал біздер барып заттарымды алып алайын мен, оружие моружие, короче. Ё-моё, басым істемей қалды менің. Спектакльмен ана жаққа барып алып, сол жерде админге звондап, болды, ала бер деп айтуым керек еді, достар. Не спектакль жоқ дейді, гейм мод жоқ, выживанияға өтіп алдым. Бірақ ол, достар, менің қолымда жақсы жақсы арулар бар. Иә, достар, қараңдар, мен өзімнің обязательно жасыл бронямды тағып алдым, достар. Мына қараңдар, біздерде мына жақта МК, МК без глушак, әрине, без глушак. Және, достар, біздерде мына жақта кирка, вот, нормально қазылады. О, золотая кирка. Ой, лопата, ойнама сен, лопата, күрек, сердце, жүрек, ата гранат, бәрінің ой, ұйқаспай қалды, иә. Жарайды, достар, сосын біздерде, достар, БФГ, БФГ алдық, достар, өйткені бізге БФГ қазір ана порталды жаруға, достар, керек болады. Иә, анау мынау нәрсемен онымен жара алмаймын, достар. Короче, кеттік. Ал біздерде жаңа примерно ориентир ұстаған кезде біздерде Ершаттың офисінің артында болды, иә. Примерно ориентир ұстағанда Ершаттың офисінің артында болды, достар. Біздерде мына жақтан бүйтіп қазып жерді, иә, мә, бур алып алуым керек ше, бур, жерді қазатын бур алып алуым керек, достар. Ой, тыныш, ойбай, тыныш, достар. Алмаз ба мынау? Біз базасының астына келді ғой деймін ше. Мына тоқта, бір қазайық. Опа, ойбай, ё, ё, мына бүйтіп жаба салайық енді. Мә, достар, өз өзін пальто етіп қойып ана жақта. Қазір паразиттер болса, не істеймін мен? Так, шетіне мына алма шеті қаяқта мыналардың? Е, қазып жатырмын. А, все, келдім ғой шетіне. Кеттік шетіне, бүйтіп, бүйтіп, бүйтіп кіріп алайық, короче. Мына жақта біздерде зат не жоқ па? Факел макел, жаңағы бір қараңғылайтын нәрсе. Достар, срочный, срочный видео болып жатыр мына жерде. Мына жерде, достар, біздерде біздің паразит жительдеріміз жүр, достар. Мынаны қараңдар біздерде. Так, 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 бүйтіп ашып алайық. Қараңдар, достар, ё-моё. Ө, жігіттер, рет, мен танымадыңдар ма? Мен танымадыңдар ма? Мен ғой Ринат. Е, мен ғой Ринат, танымайсыңдар ма не мені? Ой, ё-моё. Е, жігіттер, е, қойсаңдаршы, е, өзіміз ғой, е. Ё-моё, мә саған, мә саған. Сен өлтір. Ойбай, ойбай. Ё-моё, қаны бетіме шашыра жаздады ғой. Ё-моё, сәл қашпағанымда. Мына жақта, е, сен екеуің неғып тұрсыңдар, е, жительдер, кетіңдер, сендер тасқа да керектерің жоқ қой вообще ана монстрларға. Ё-моё, одан да маған жақтаспайсыңдар ма, паразит болып, ё-моё. Так, достар, мына жақта біздерде жаңағы спектакль болып кіргеніміздей, ворота, марота дейді, короче, ворота, марота, иә. Так, кезекпен өлтіріп тастайық, достар, мыналарды. Ой, отақ қалған сияқты болды ғой. Так, мә саған, мә саған, мә саған, ми, мә саған, достар. Все, өлді. Кеттік енді. Кірейік былай қарай. Точно кіре келеміз ба? Так, қарны ашып жатыр пока что. Мыналар ой, е, оянбайтын шығарсыңдар, иә, сендер. Ох, ё-моё! Ей, Ринат, кел бері. Ё-моё! Жеги, жеги, тоқтаңдар, тоқтаңдар. Так, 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 айбай, ё-моё, кет деймін, кет, так, мә саған. Е, қайсың сөйлеп жатқан, е? Айбай, фуй, қайсың сөйлеп жатқан? Мен. Сен? Братан, мен кете берейін, иә? Ойбай, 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 жап, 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 болды, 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 барам, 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 барам. Тиіспе, жігіттер, маған тиіспейтін шығарсыңдар, иә? Тиіспеңдер, тиіспеңдер. Брат, братан, сіз ба сөйлеп отқан? Иә, Ринат. Кешірім сұраймын. Баса көктеп кіргеніме кешірім сұраймын, әрине, бірақ сіздерді мен өлтіруім керек, өйткені сіздер менің ауылыма жаман нәрселер істеп, күнде жительдердің барлығы қорқынышпен өмір сүріп жатыр, түсінесіздер ме? Мен сол жительдер үшін, достарым үшін келдім мына жерге. Е, мен сенің келетініңді білгем негізі, Ринат. Келетінді білсеңіздер, сол, короче. Күлетін ештеңе жоқ. Өу, кетіңдер, мына порталдарыңа кіріңдер тез-тез. Кірмейсіңдер ма? Өлтірем қазір, менің қолымда автомат бар. Е, сен менің қолыңда кішкентай автоматты қорықпақшысың ба? Ути-пути. Ей, братан, жалпы, қазір келем, қазір келем, осы сөзің үшін қазір келем. Айтпады демеңдер, осы сөздеріңе жауап беретін боласыңдар, түсіндіңдер ма? Сендер неғып тұрсыңдар? Кетіңдер бар. Так, күте тұр, мен қашып алайын қазір, күте тұр, қашып алайын. Йоу, ишак бастар, құрып кетіңдер, жалып кетіңдер, уродтар, ё-моё, уродтар, кемістер. Паразиты, монстры, которые беспредельщики деп қоясың ғой, короче, орысша білетін адам болсап. Не, достар, өзіп өтірік өтірік алдап сулап кетіп қалдым мен. Че-то духтан кетіп қалдым ғой, духтан мен че-то тышып қойдым ба, бір бәле болып қалдым, достар. Короче, қазір админ братанға қайтадан звондайтын боламыз. Так, достар, маған админ наконец-то гейммод берді, достар. Порталды жаратын кез келген секілді, достар. Так, бірінші фук, пах, жарып тастаймыз былай қарай. Ой, ё-моё, кетіп портал жарамыз ба, портал жарамыз ба, достар? Кетіп, бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тез, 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 портал жарамыз, достар. Ву, портал жоқ, портал. Обсидиан жарылмайтын ба еді? Обсидиан жарылмайтын ба еді? А, так, достар, короче, мына жақтың бытын шығарып кетеміз біздер. Мә саған. Так, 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 ей, айдаһар, ёптігідік, мә саған, өл, өліңдер. Мыналар қайтадан тірілетін бәлелер сияқты ғой, иә. Мә саған. Так, біз кирканы неменеге алып келдік? Так, былай, былай, былай. Оу, мен творческий режимде жүргенмін. Мә, сындырып кетейік, достар. Болды, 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 сындырдық, достар. Так, мә саған, ешақбастар, мә саған, емассаған. Ту, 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 ту. Қайтадан тірілесіңдер ма, қайтадан тірілесіңдер ма? Мә, қазір сендердің үстілеріңе лава болып кетемін. Мені оңай адам деп жүрсіңдер ма? Күліп қояды жаңа үстімнен, күліп қояды. Күліңдер, күліңдер, иә, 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 күліңдер, күліңдер, күліңдер. Мәндер, қазір үстілеріңе лаваны жаңбырша жаудырамын, жаңбырша, жігіттер. Ойнамаңдар Ринат көкелермен. Мен қанша андай мейірімді болсам да, сендер сияқты, сендер ойлаған сияқты ақымақ емеспін. Сен неғып жүрсің? Кет, құр өртен, өл, өрмекші. Достар, кетіп, мына жақтан қарамызды батырайық. Мен паразиттердің порталын көзін құртып, мен духовик болып кеттім, өйткені, достар, мен крышадан крышаға секіріп жүрмін. Мынаны қараңыздар, достар. Жетелерге барып сүйінші сұрап қайтайық енді. Ö, порталды бұздық, енді паразиттер келмейді деп. Че там, жители мители, как дела у вас, как успехи? Ай, орысша сөйлемей, қазақша сөйлеймізші, Ринат, көтің қинамай. Ә, жарайды, жарайды, жарайды. Жительді, короче, мен паразиттерді айырдым, олардың порталын жоқ қылдым, білесіңдер ма? Қой, а? Сендерде дым реакция жоқ екен, білгім негізі. Қойыңдаршы, жігіттер, қыздар. В общем, достар, бүгінгі видео осындай болған болатын. Лайктарына басып, арнаға жазуды ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған бұл мен, Ринат, достар. Давайте, достар, енді паразиттер келмейді деген ойдамын, ал мен Дейлиннің машинасын жөндейін, достар.